Ақтөбенің әйгілі көкжар жәрменкесі қайта жанданды. Ұлттық нақышта әрленген түрлі тұрмыстық бұйым мен киім кешек музейдегі түнге жиналған көпшіліктің назарына ұсынылды. Биыл сарматтар дәуірінен қалған жәдігерлер қойылған шарада 3000-ға жуық тарихи құндылықты тамашалауға мүмкіндік туды. Сауда алаңында зергерлер мен қолөнер шеберлерінің туындылары тізілсе, Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың облыстық мемориалдық мұражайы Ұлы Отан соғысы жылдарындағы жәдігерлерден көрме, далалық пошта, жауынгерлік асхана, соғыс тарихындағы сандар атты көрнекіліктерін ұсынды. Осымен 6-шы рет өткізіліп отырған шараға биыл да көрермен көп жиылды. Облыстық тарихи өлкетану музейінің қорындағы бұрын соңды шығарылмаған экспонаттар шығарылды. Олардың тізбесі 19-20 ғасырдағы самаурындар, үтіктер, оның бәрі біздің алаңда ұйымдастырылған көкжар жәрменкесінен көруге болады. Сонымен бірге палеонтологиялық көрме және археологтардың қазба жұмыстарын қалай жүретіндігін көруге болады.